содан кейін автор раббың кім деген сұрақтың түсіндірмесін жалғастыра келе ибн кассирдің Аллах оған разы болсын осылардың барлығының жаратушысы жалғыз сол ғана оған құлшылық етуге лайықты деп содан кейін аллах тағала әмір еткен жүрекпен жасалатын дене мүшелерімен жасалатын ғибадаттың түрлерін келтіріп олардың әрқайсысы тек қана аллахқа арналу керектігіне дәлелдерді келтіреді және оларды дұғадан бастайды дұға екі түрге бөлінеді біріншісі дұға құлшылық ғибадат яғни ғибадат дұғасы ал бұл іс әрекет амал арқылы мысалы намаз ораза немесе қажылық сияқты ғибадат амалдары арқылы Аллақтан тілеу және осының әлде біреуін Аллақтан басқа әлде кімге арнау адамды діннен шығаратын көп құдайшылық үлкен көп құдайшылық болып табылады екінші түрі дұғаның бұл дұға сұрау дұға талап дұға талап деп айтады және осы сұрау мысалы бір адамның басқа адамға уа пәлен маған ана кесені алып бер деп айтуы дуа талап яғни yani, сұрау дуасы, оның өз кезегінде екі түрі болады біріншісі аллаһтан басқа ешкім жасай алмайтын яғни yani, ешкімнің оған құдіреті жетпейтін нәрселерді сұрау осындай нәрселерді аллаһтан басқа әлдебіреуден сұрау бұл адамды діннен шығаратын үлкен ширк болады мысалы әлдебір адам қабірге барып «Я пәлен маған перзент бер немесе «Я пәлен менің қолымды жүргіз Я пәлен менің бала шағамды көбейт деп сұрауы екінші түрі бұл пенде құл жасай алатын нәрсені сұрау оның рұқсат етілуінің өз кезегінде төрт шарты бар яғни пенде құл жасай алатын нәрсені сол пендеден сұрау оның рұқсат етілетіндігіне төрт шарт бар біріншісі сол сұралып жатқан адам тірі болу керек және өлген адамнан сұрауға болмайды әлдебір нәрсені екіншісі сұралып жатқан адам сол жерде бар болу керек мысалы адам алматыда отырып лондонда отырған адамнан екеуінің арасында байланыс жоқ бола тұра яғни yani, телефонсыз басқасыз уә пәлен маған пәлен нәрсені істе немесе маған пәлен нәрсені келтір деп сұрауы және осы мен өзі жоқ адамнан әлдебір нәрсені сұрау рұқсат етілмейді үшіншісі сұралып жатқан адам сол сұралып жатқан нәрсені істей алатын болуы керек яғни істей алмайтын адамнан ол істей алмайтын нәрсені сұрауға болмайды мысалы мүгедек адамнан жүгіріп барып маған дүкеннен әлдебір нәрсе әкеп бер деп айтып сұрауға болмайды төртінші шарты сұралып жатқан адам ол тек себеп болып табылады ал сұралатын нәрсенің болуы немесе болмауы ол тек аллахтың қолында бұның мысалы мысалы адам дәрігерден өзінің туысқанының яғни операция жасаудан бұрын бар күшіңді сал деп одан өтініш сұрайды және ол оның қолынан келеді бірақ осы орайда ол ауырып жатқан адамның шипа алып кетуі жазылып кетуі бұл врачтың қолында емес дәрігердің қолында емес аллахтың қолында деп сенімді болу ал дәрігер ол себеп болады міне осы төрт шарт түгел болатын болса онда сұрау рұқсат етіледі мысалы егер пәленнен уа пәлен маған ана нәрсені алып бер деп сұрау егер осы төрт шарттың барлығы түгел орындалған болса онда оны сұрауға болады мысалы адам суға батып жатса және қасында өтіп бара жатқан адамға мен маған көмектес мені шығарып ал деп сұрап жатса егер осы төрт шарт түгел болатын болса оған оны сұрауға болады ал егер осы төрт шарт түгел болмаса ол ширк болады